Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Жайдарма Ньюс, және де мен Хан Алтынай. Біз бастаймыз! Осы аптаның басты жаңалығы Жайдарман Уик, Жайдарман ойындарының апталығы. Әр күнге боксинг дей, әр күні бір-бір ойыннан. Бүгінне редакторлық жұмыстардың бірінші күні командалар Нұрсұлтан қаласына тоқтай жиналып үлгерді. Екі алаңда екі түрлі редакторлық жұмыстар жоғары лига және де Нұрсұлтан қалалық ашық лигасы. Бұл жолғы редакторлық жұмыстар Нұрсұлтан қалалық ашық лигасында ерекше нон-стоп форматында үш күн қатарынан өтпек. Бүгінгі күнде пока что енді орташа болып тұр. Орташадан төменде командалар бар. 24 команда, бұрындары мысалға андай нәрсе болатын еді, тәжірибелі топтар біледі өзінің күші қаншалықта жететінін. В принципе, мына группадан өтуге болады. Үшінші орын өтсек те өтеміз деп солай келетін. Қазір гарантия жоқ өтетін, тәжірибе боларда шешпейді, нақты материал керек. Жас командаларға да, тәжірибелі топтарға да бірдей мүмкіндік беріп тұр бұрында. Ай, осыны өтіп кетуге болады-ау деген дүниеге болмайды. Нақты саған мен таба алмайтындай қазылар алқасы ойын көрсетті деп болды сол нәрсе. Командалардың дайындығы туралы бірінші күн болғаннан кейін дайындықтар әлі шикілеу. Әртүрлі командалар ғой, әртүрлі деңгейде, там өскінің шетін көріп қайтып келгендері бар, сосын енді бастап жатырған жас балалар бар, тоғызыншы сыныптың қыздары бар дейтін. Бірге в натуре бар тоғыз оқитын команда бала. Редактураға команда уақыт-уақытымен келеді, қазір қызығырақ сәл. Командалар енді бұларда екінші шанс қой көбісінде, кейбіреулерінде бірінші шанс. Сондықтан соны дұрыс пайдаланса екен деген ой ғой баяғы. Болсын. Редакторлық жұмыстарға шабыт құрамасының жігіттері келе жатыр екен. Бірден ыстық сұхбат алайық. Ыстық? Иә, ыстық сұхбат. Қалайсыздар? Көңіл-күйлеріңіз, дайындықтарыңыз қалай? Күші-күші дайымыз. Иә, осы жылғы Жайдарман ерекше өтіп жатыр. Форматы бәрі қалай? Дайындықта соған қарай өзгерді ма? Бұйырса, үшінші орын аламыз. Бір мен екіні ату болады, біз үшінші орын аламыз. Осы мен редакторлық жұмыстардың бірінші күнінде өз мәресіне келіп жетті. Екі алаңда болған жұмыс, қызықтар барлығы сіздердің назарларыңызға ұсынылды. Сіздермен бірге болған мен Хан Алтынай және де Жайдарма Ньюс. Ертең екінші күні кездескенше. Бүгін редакторлық жұмысқа келмеген командалар да бар, иә? Кімдер деп ойлайсыздар? Төбінге комментарға тастап кетіңіздер. Өздеріңе қатысыңдар.